Еуразия ұлттық университеті Абай жолы романынан өзінді оқудан жаңа челлендж бастады. Оқу орнының студенттері бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан атты мақаласын талқылады. Жиынға университеттің білікті академик ғалымдары да қатысты. Олар ұлттық болмыстың үлгісі, жаңа қоғамның жанашыры сынды тақырыптар төңірегінде ой толғап, пікір алмасты. Шара барысында студенттер Абай, Шәкәрім, Әлихан Бөкейханов бейнесін сомдап, ұлы тұлғалардың шығармаларын оқыды. Кездесу аясында ректор Ерлан Сыдықов Абай жолы романынан үзінді оқып, жаңа челлендж бастап, эстафетаны Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымғайыр Мұтановқа, әнші Димаш Құдайбергенге және боксшы Серік Сәпиевке жолдады. Адам өзін тану үшін Абайды тану керек дейді. Мен тағы қосымша айтар едім, Қазақ өзін тану үшін Абайды тану керек деп. Өйткені Абай Қазақтың пәлсапасы, Қазақтың дүниетанымы, Қазақтың ділі, тіні, Қазақтың мәдениеті, Қазақтың әдебиетін, жалпы тұрмысын, әдет-ғұрпын сипаттаған ұлы ойшыл. Сондықтан да осы бір үлкен мерейтойды пайдаланып, біз Қазақты әлемге танытуымыз керек.